Ойыл аудандағы Көптоғай ауылында көшет суға толды. Оқиға орнына жергілікті әкімдікпен қатар төтенше жағдайлар қызметі барған. Анықталғандай жол бойындағы су өткізетін құбыр тазартылмай қалған соң ағыстың бағыты өзгерген. Кейін жол үсті жырылып қауіп сейілді. Ойыл қарауы жергілікті маңызы бар жолдың бойында осындай қауіп болды жолға, бірақ ол кезде жергілікті атқарушы органдар шұғыл түрінде басына барып 200-ден астам қап қойып, жолдың үстіне су шығарған жоқ. Бүгінгі күнге жалпы жағдай бір жақсы, ешқандай қауіп жоқ, судың деңгейі түсті. Сонымен қатар қазір айтып кету керек, Ойыл Байғанин оңтүстік жағында қазір қар көбінесе еріп кетті. Сол себептен қазіргі таңда ол аудандарға ешқандай қауіп төніп тұр жоқ.